Chevrolet автосалонына келдік, Альфа Моторстан. Қалай болады екен? Chevrolet Onix. Батыл сыртқы және жоғары технологиялық интерьер дизайны орта деңгейдегі көліктің қандай болуы мүмкін екендігі туралы түсінік. 1.2 турбо қозғалтқыш көлемі, қозғалтқыш қуаты 132 аттың күші бар. Заманауи дизайн басқа және қымбат нәрсе болмауы керек екенін көрсетеді. Сіз іздеген көлік тартымды көрініс пен ішкі жайлылықты тамаша үйлестіреді. Интерьері көздің жауын алатын дизайн бөлшектері барлығының назарын аударатыны сөзсіз. Ең қажет, ең құнды және ең сүйікті дос бұл сыртқы көріністі, ішкі жайлылықты және қауіпсіздік функцияларын тамаша үйлестіретін көлік. Заманауи дизайн және тартымды көрініс бұл Chevrolet Tracker. Қысылған фаралармен, екі қабатты тормен және бұйра бампермен жылдам және сенімді көрініс беріп тұр. Chevrolet Tracker бұл бірқатар маңызды өзгерістерге ұшыраған жаңартылған кроссовер. Сорғыштың астына тікелей жүйесімен жабдықталған 1.2 литрлік турболанған мотор орнатылған. Ол үш тримде ұсынылған және оның техникалық сипаттамалары қол жетімді бағаны ескере отырып таң қалдырады. Капоттың астында мынандай кішкентай турбомотор, 1.2 литр турбо қозғалтқышы, 3 цилиндр, 132 аттың күші бар. 6.5 жанармай шығыны, алдыңғы жетек. Пропорциялар және қаңқаның кесілген сызықтары сияқты ерекше мүсіндік силуэт береді. Керемет сыртқы бөлшектер үш жеке конфигурацияда қол жетімді түпнұсқаны дизайнды ерекше көрсетеді. Chevrolet Tracker интерьері сізді заманауи дизайнмен қарсы алады. Алдыңғы консольде жүргізушіге қажет барлық басқару элементтері мен үлкен дисплейі бар былғарыдан жасалған мультируль көліктің функционалдығын керемет толықтырады. Аспан сіз ойлағаннан да жақын паранормал люктің арқасында көліктің салоны одан әрі жарыққа толады. Алдыңғы жағында жолаушылар босаңсыған бүйірлік профилі бар орындықтарды тамашалайды. Ал артқы жағында жолаушыларға толыққанды үш орындық диван ұсынылады. Chevrolet Tracker таңдалған жолда тамаша серіктес болады. Кең сапалы және жан-жақты оңдағы бос кеңістіктің жеткілікті қоры барлық жолаушыларға уәде етілген